сәлеметсіңдер ме балалар? 106 сабақ пайыздар деген тақырып бастаймыз. Бірінші тапсырма. Қалдық пен бөлуді орында. Қалдықтарды өсу ретімен орналастыр. Тірі организмдердің өзара және қоршаған ортамен әрекеттесуі туралы ғылым қалай аталатынын білетін боласың дейді. Мына есептердің бәрін орындап аламыз. Сосын кейін олардың қалдығына қараймыз. Бұл бөлулер қалдықпен шығатын бөлінді. Соның тұсындағы әріптермен біз қалдықтарды бірінші өсу ретімен орналастырып аламыз, сосын тұсындағы әріптерді жазамыз. Сол кезде бір ғылымның аты шығады екен. Ал көрейік. 95-ті 3-ке бөлсек, 31 2 қалдық қалады. Ол бізде К деген әріп. 104-ті 5-ке бөлсек, 20 қалдық 4. Ол бізде О деген әріп. 925-ті 100-ге бөлсек, 9 25 қалдық шығады. Сол сияқты қалғанын барлығын орындап шықтық. Мына жерде яғни қызылмен жазсаңыз, қарамен жазылып қойыпты. Иә. Енді осыны орналастырып шығайық өсу ретімен. Бір қалдық бірінші ең кішісі, одан екі қалдық, төрт қалдық, бес қалдық, алты қалдық, сегіз, жиырма бес, қырық жеті қалдық. Ал тұсында әріптерді жазған кезде Е, К, О, Л, О, К, И, Е, экология деген қалып шықты. Екінші тапсырма, тапсырманың орнында А нұсқасы фигураның боялған бөліктерін бөлшек түрінде жаз дейді. Мына бірінші фигураға келетін болсақ, санаймыз. Неше бірдей бөлікке бөлінген? Мынандай үш бұрыштар санаймыз яғни. Қанша бөлік бар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Немесе үстін санадық па? 6, соны 2 көйте саламыз 12. Жалпы 12 бөлік. Ол бізде бөлшектің бөлімінде тұрады, яғни астында. 12 бөлікке бөлінген екен. Енді соны қанша аламыз? Боялған қанша бөлік? 1, 2, 3. 3 бөлігі боялған, ол алымына барады, яғни үстіне. Оқимыз 12-ден 3-і боялған. Немесе 12-ден 3 бөлігі боялған. Ары қарай екіншісі, екінші фигураны қараймыз, санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Үсті 12 болса, асты да 12. Теңдей 3 бұрыштарға бөлінген, е мынандай. 24 бөлік екен. Бөлшек сызығын сызамыз, бөліміне 24 жазбаймыз. Енді боялған бөліктерді санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оны алымына жазамыз. Оқимыз 24-тен 6 бөлігі боялған. Келесі үшінші фигураны қараймыз. Ол бізде 3 бұрыш теңдей 3 бөлікке бөлінген. Оны 3 бөліміне жазып қоямыз. 3 бөлікке бөлінген, боялған бөлігі 1. Алымына жазамыз. 3-тен 1 бөлігі боялған. Келесі шеңберді қарасақ, неше бөлікке бөлінген? 8, е? 4-тен мына жағы 4-теу 8. Ал боялған бөлігі 5. 8-ден 5 бөлігі боялған деп айтамыз. Барлық боялмаған ғой, 8 бөліктің 5-еуі боялған деген түсінік. Келесі ән нұсқасы не дейді? Бөлімдіні бөлшек түрінде жаз дейді. 6 бөлу 8 тең. Мына бөлуді біз мына сызықпен алмастырамыз. Бұл да бөлу дегенді білдіреді. Бірінші тұрған сан 6, ол алымына жазылады. Оны біз 8-ге бөліп тұрмыз. Бөліміне жазылады. Келесі 12 бөлу 25 тең болады. 25-тен 12 деп жазамыз. 7 бөлу 90, 90-нан 7. 1 бөлу 100, 100-ден 1. Келесі 4 бөлу 100, 100-ден 4. Түсінікті балалар, осылай біз бөлшек түрінде жаздық бөліндіні. Үшінші тапсырма балалар. А нұсқасы процент белгісін пайдаланып, процент деп айта береміз, пайыз белгісін пайдаланып, бөлшекті пайыз түрінде жаз дейді. Оны мына анықтамаға келсек, 100-ден 1 үлес өзінің айрықша арнайы пайыз атауына ие болды. Пайыз бұл бөлімі 100 болатын, бөлшекпен өрнектелетін шаманың, яғни санның бөлігі дейді. 100-ден 1 деген үлес ол 1%-ті береді балалар. 1%-ді береді, ал 100-ден 2 ол 2% береді, 100-ден 50 50% береді, сол сияқты кете береді. Енді біздің үшінші тапсырмамыз осыған арналған. 100-ден 4 деген ол неше пайыз? Ол 4%. 100-ден 4 үлес ол бізде 4%-ға тең. 100-ден 25 25%-ға тең. 100-ден 38 38%-ға тең. 100-ден 59 59%-ға тең. Енді керісінше ә нұсқасы пайызды бөлшек түрінде жаз дейді. 18 пайыз дегеніміз 18-ді 100-ге бөлеміз. 100-ден 18 үлес. 58 пайыз деген 100-ден 58 үлес. 76 пайыз деген 100-ден 76-ға тең. 99 пайыз деген 100-ден 99-ға тең.
Төртінші тапсырма диаграмманы қарап қоршаған ортаны ластау көздердің көрсеткіштерін бөлшек түрінде жаз дейді. Диаграммадағы мәліметтерді мен мына жерге жазып қойдым. Металлургия өндірісі қоршаған ортаны ластауда 46% құрайды екен. Соны біз бөлшекпен жазу керекпіз енді. 46% деген ол 100-ден 46. Яғни барлық бөлікті біз 100-тік деп алсақ, соның 46 бөлігін металлургия өндірісі ластайды ауаны, қоршаған ортаны. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы 4%-ды, яғни ол 100-ден 4 бөлігі. Химия өндірісі 27%, 100-ден 27. Ауыл шаруашылық 100-ден 7. Ағаш өңдеу 100-ден 9. Өндіріш өнеркәсіп 100-ден 3. Басқалары 100-ден 4 бөлігін құрайды екен. Бесінші тапсырма кестені қара дейді. Пайыздың көмегімен үлгі бойынша жаз. Мысалға, кестеге қарасақ, 1 метр тең 100 сантиметрге, ал 1 сантиметр неге тең? 1 сантиметр ол метрдің 100-ден 1 бөлігіне тең. Балалар, 1 метрдің 100-ден 1 бөлігіне тең. Яғни, оны қалай айтамыз? 1 метрдің 1 пайызы деп айтамыз. 1 сантиметр тең 1 метрдің 1 пайызы. Енді бұл үлгі түрінде жазып қойған екен, біріншіні, екіншіні, үшіншіні өзіміз жазайық. На жерде 1 мм-ден 100-ден 1 дециметрге дейді. Негізі 1 дециметрде 100 мм бар деп айтамыз ғой, е? Ал 1 мм-де қанша дециметр бар деген кезде, на кіші шаманы үлкен шама арқылы өрнектеген кезде, біз 1-ді бөледі екенбіз 100-ге. Сонда 1 мм-ден 1 дециметрдің 1 пайызына. Келесі 1 центнерден 100 кг-ға, ал 1 кг-да неше центнер бар десек, 100-ден 1 центнер бар екен. Ол деген сөз 1 кг тең 1 центнердің 1 пайызына. Алтыншы тапсырма. Есепті шығар. Ара қашықтығы 125 км болатын екі қаладан бір уақытта екі автобус бірінен бірі қарама-қарсы екі бағытқа қарай жолға шықты. Бірінің жылдамдығы 80 км сағат, екіншісінің жылдамдығы 75 км сағат. 4 сағаттан кейін олардың ара қашықтығы қанша болды? Яғни екі қаладан ара қашықтығы 125 км болатын. Екі автобус бір-бірінен қарама-қарсы бағытта шықты дейді. Мысалы, суретін салатын болсақ, 125 болса, бірінші қала, екінші қала. Қарама-қарсы бағытта деген осылай. Екеуінің жылдамдығы белгілі. Біріншісіндікі 80, екіншісіндікі 75. 4 сағаттан кейін неше болады дейді ара қашықтығы. Екеуінің қашықтау жылдамдығы арқылы қанша жол жүргенін тауып аламыз, сосын кейін 125-ке қосамыз. Жалпы осылай. Ал кеттік шығарайық. Берілген әдемілеп жазып қоямыз. Мен жерде СЖ деген ол жалпы ара қашықтығы деп Ж деп белгілеп қойдым. С деп ма, СЖ деп. Ары қарай қашықтау жылдамдығын табамыз. Ол үшін екеуін екі автобустың жылдамдығын қосамыз. 87-95-155. Енді С1 дедім, екеуінің 4 сағатта жүрген жолы ол. Қашықтау жылдамдығын көбейтеміз уақыттыға. 155-4-ке көбейтсек 620 км. Яғни екеуі 4 сағатта 620 км жүріпті. Ал жалпы ара қашықтығын табу үшін, жалпы ара қашықтығын табу үшін, алдында екі қаланың арасы бар ғой, бізде мынау 125 оған қосамыз, С1-ді жаңағы екеуінің 4 сағатта жүрген жолын. 125-ке 620-ны қоссақ 445 болады. Сонымен 4 сағаттан кейін екі автобустың ара қашықтығы 445 км болады екен. Жетінші тапсырма. А нұсқасы суретке қара, әр түстегі тор көздер санын пайызбен жаз дейді. Суретке қараса, бір құстың суреті бейнеленген, е? Енді сол жердегі қанша тор көзге бөлінген санап шығамыз. Тігінен 10, көлденеңінен 10, яғни 10-ға 10-ды көрсек 100. 100 тор көзге бөлінген. Яғни біз оны 100-ден деп жазып қоямыз. Неше бөлігі енді көкпен боялған сол тор көздерді санап шығамыз. Ол бізде 31. 100-ден 31 бөлігі ол көкпен боялған. 100-ден 11 бөлігі сарымен, 100-ден 4 бөлігі қарамен боялған, ал 100-ден 24 бөлігі ол ақ боялмаған. Енді осыны пайызбен жазу керекпіз. 100-ден 31 дегеніміз ол 31%. 100-ден 11 дегеніміз 11%. 100-ден 4 дегеніміз 4%. 100-ден 54 ол бізде 54%-ға тең. Енді барлығы бізде 100% болу керек. Барлығын қосқан кезде көрейік. 31-ге 11-ті қоссақ 42, оған 4-ті қоссаңыз 46, 46-ға 54-ті қоссақ 100. 100% толық шығып тұр. Енді бұл бізде А нұсқасы болды. Ә нұсқасы, балалар, мен мына жерде өзім бедейді шаршыны 10-да 14 көзбөлшегімен бейнеле, 3 түстен тұратын өз өрнегіңді сал, жолдасыңа тапсырмаңды ұсын дейді.
үш түс қана жетеді екен, мен жерде артық жазып қойыппын, оны шешіп алайын. Балалар, енді бір әдемі сурет сала алсаңдар, сурет салғандарың абзал мына жерде, иә? Жаңағы А нұсқасындағыдай бір сурет салсаңдар, соны салғандарың дұрыс. Мен мына жерде арифметикалық амалдарды ғана бейнеледім. Қосу, азайту, бөлу. Енді осыны процентпен жазайық. Санап шығайық бірінші. Біз 10-да 10 екен білеміз, яғни 104 көз, 4 көз бар. 100-ден 1, 2, 3, 4, 5, 5 бөлігі қызылмен бойылған. Ол тең 5%-ке. Жасылмен 3, яғни 100-ден 3 бөлігі жасыл түспен бойылған. Ол бізде 3%. 3. Ал қызылпен 2 бөлігі бойылған. 100-ден 2. Ол бізде 2%. Мен осылай жасадым мен. Өздерім басқаша жасасаңдар болады. 8-ші тапсырма. Серік велосипед тепкенді ұнатады. Велотұрақтарда ол кодты құлыпты пайдаланады. Ол мынада есеп құрастырды. Құлып 3, 2 және 4 сандарының көмегімен ашылады. Бұл 400-ден үлкен тақ сан екендігі белгілі. Ол қандай сан? Ал көрек, 400-ден үлкен, яғни 4-ден басталады деген сөз. Бізде 3, 2, 4 деген ғана сан бар. 423 немесе 432 деген болуы мүмкін. Коды. Ал енді тағы да бір мәлімет берілген. 4-ден үлкен тақсан дейді. Қайсы тақсан? 438 жоқ, 423 тақсан, сонымен есептің жауабы код бізде 423 екен. 9-ші тапсырма бөлшектің көмегімен жаз дейді. Және пайызбен жаз дейді. А нұсқасында біз сағатпен жазу керек екенбіз. 1 минутты сағатпен өрнектеу үшін 1 сағатта 60 минут бар екенін есімізге түсіреміз. Және 1 минут тапқан кезде бағана алдында бір есептерді қарастырдық қой. 1 бөлінген 60 сағат деп аламыз. Яғни 1 минут 60-тан 1 сағатқа тең. Сондықтан ол үшін 1 минут жазамыз. 1 бөлінген 60 сағатқа. 25 минут. 25-ті бөлеміз 60-қа. 59 минут, 59-ды бөлеміз 60-қа. Яғни 60-тан 59 сағат деген сөз. Ары қарай 1 сантиметр дегеніміз 1 бөлінген 100 метрге тең. Сонда 1 бөлінген 100 метрге тең. Бұл деген сөз, балалар, 1% деген сөз. Ары қарай 2 сантиметр дегеніміз 2 бөлінген 100 метрге тең. Бұл дегеніміз 2%. Процент дегенім енді мен үйреніп қалған. 9 сантиметр дегеніміз 9 бөлінген 100 метрге тең. Бұл 9 пайызға тең. Келесі, 1 центнерде 100 килограмм бар, 1 килограммда 100-ден 1 центнер бар. 1 килограммда 100-ден 1 центнер бар, жазып қоямыз. Бұл деген сөз 1%. 25 килограмм дегеніміз 25 бөлінген 100 центнерге тең. Бұл деген сөз 25%. 87 килограмм дегеніміз 87 бөлінген 100 центнерге тең. Ол деген сөз 87%-ға тең. Мыналарды мен сендердің естеріңе түсіру үшін, үйрену үшін жазып қойдым. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.